Жамбыл облысына жұмыс сапары аясында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Тараздағы бірқатар тарихи, мәдени, әлеуметтік және индустриялық нысандарды аралады. Өңірдің дамуы мен келешек жоспарлары жайлы хабардар болды. Әулиеата елінің активтерімен жүздесіп, бірқатар маңызды мәселелерді көпшілікпен бірге талқылады. Сіңір себептерін де айтты елбасы. Республикалық маңызы бар тарихи орынды зерттеу жұмыстары 2011 жылы басталған. Зерттеу жұмыстарына облыстық қазынадан өткен жылы 30 миллион теңге бөлінсе, биыл 100 миллион теңге берілді. Бүгінге дейін 33 мыңнан астам көне тарихи жәдігерлер табылды. Келешекте бұл жерге ашық аспан астындағы мұражай салу жоспарлануда. Археологиялық қазба жұмыстарымен танысқан елбасы өткенді жаңғыртып тарихи зерделеудің маңызды екенін айтты. Қазір енді біз тарихқа көп көңіл бөліп жатырмыз. Жалпы Қазақстанның тарихына бүгінгі тарих деп жатырмыз. Алдыменен осы тәуелсіздіктің тарихын жазып алсақ, одан кейін арғы жақтағы тарихқа көңіл бөлеміз ғой, арғы тарихқа. Сол арғы тарих болғанда мына осындай нәрселер керек болады елге. Біз кеше ғана шыққанымыз жоқ бір жақтан. Тарихымыз терең. Осыдан кейін елбасы Төле бидің 350 жылдығына орай ашылған ескерткішке гүл шоқтарын қойып, баба рухына тағзым етті. Мұнан соң президент кардиохирургиялық орталыққа барды. Жобалық құны 1,5 миллиард теңге болатын заманауи құралдармен жабдықталған медициналық мекеме 80 орынға шақталған. Енді жүрек ауруына шалдыққан жергілікті тұрғындарға осы жерде күрделі операция жасауға болады. Тұңғыш рет жекеменшік ретінде салынып отырған аурухана болғаннан кейін осындай мәселені біз таратуымыз керек. Тек қана мемлекет дейміз, жекеменшік ауруханалар болу керек. Бірте-бірте жалпы дүниежүзінде солай соған біз көшуіміз керек. Медициналық орталықтан кейін мемлекет басшысы индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асқан күкірт қышқылы цехының жұмысымен танысты. Өндіріс орны жылына 600 мың тонна күкірт қышқылын шығарады. Бүгінгі күні елбасымыздың 2008 жылы химия өндірісін дамыту жөніндегі қойған тапсырмасына сәйкес бізде 2020 жылға дейін өзіміздің реконструкция және модернизация жөнінде жоспарымыз бар. Сол жоспардың аясында біз соңғы 2 жылда күкірт қышқылы өндірісін құрылысын бітірдік. Өндіріс ғимаратында елбасы облыс активімен кездесті. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында бүгінге дейін жоспарланған 38 жобаның 29-ы іске қосылған. Соның ішінде елбасының сынына іліккен жұмысы тоқтап тұрған цемент зауыты болды. Жиында қаралған мәселенің тағы бірі ауыл шаруашылығы. Президент өңірде құс шаруашылығын дамытып, егістік алқаптарын ұлғайту керектігін айтты. Сонымен қатар аймақта 21 мың гектар суармалы жердің игерілмей жатқандығы да сөз болды. Өйткені Жамбыл облысы республиканың 3%-ын ғана ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтып отыр. Мен айтқан кіші-кіші тоғандарды жасаңдар. Вода вот из Кыргызстана идет. И внутри есть. Қардан келетін көктемгі суларды тоқтату керек тоғандарда. Осы судың өзі жетпейсіңдер. Егер өнімді жасаңдар. Баяғыда суды жайып жіберетін жағдай жоқ тағы. Жылдан жылға ол тапшы болар. Сондықтан ойлану керек, қалай пайдалану керек екенін. Тамшылатып суғару деген дердің бәрі қазір төгіліп жатыр. Биылғы жылы облыста 700-ге жуық жол көлік апаты болған. Сондықтан да елбасы жолдағы апатты азайту мен қылмыстық көрсеткішті төмендетуге жұмыс жасауды жүктеді. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы.